Ұлттық нақыштағы зергерлік бұйымдар жаңа әдіспен көпшілік назарына ұсынла бастады. Ақтөбелік зергер Болат Атыраубаевтың жаңа көрмесі облыстық тарихи өлкетану мұражайында ашылды. Бұл жол шебер туындыларына қысағы қыраудың әдемі көріністерін енгізіпті. Халықпен біте қайнасып келе жатқан өте нәзік те күрделі өнер туралы өңірдегі тілшіміз баяндайды. Болат Атыраубаев алғашында портрет салып, гобеленде тоқыған, кейін осы зергерлікке ден қойды. Асқан табандылық пен ыждағаттылықты қажет ететін зергерлік өнерді үйрену оңай емес. Арал өңіріндегі Құдайберген ұстадан көрікпен жұмыс істеудің әдісіне керіпті. Кәнігі шебердің батасын да алып, этнобұйымдардың тарихы мен зергерлік өнер туралы көп іздендім, дейді шебер. Мен енді өнер адам бір 20 жылдан асып кетті, өнер жолында жүргеніме, сондықтан маған ол зергерлік өнер бұл зерттеу. Кезінде аталымыз шолпы жасаған күмістен, шекелік, сонымен кейде арасында тек қана күмістен емес, латунь металдарды кейде жасаймын. Зергердің қолынан шыққан сақина білезіктер, жүзік пен сырғалардың түр-түрі көрмеге келген көптің көңілінен шығуда. Мұнда 19-шы ғасырдағы қайта өңдеуден өткен жүзіктер де бар. Көрмеге өнер иесінің 200-ге тарта туындысы қойылыпты. Лағыл, маржан, ақық сияқты бағалы тастармен безендірілген бұйымдардың жалпы құны 20 мың ақш долларына теңеседі. Сонау тарихы тереңде жатқан қазақ халқының ұлттық өрнектерінен бастау алады. Мысалы қалатын болсақ, мына қолымдағы өзімнің борым жаңағы тұмар сырғаны арнайы жасатып алдым. Өзінің ерекшеліктері бар, автордың қолтаңбасымен жасалған дүниелер. Халқымыздың қолданбалы өнерінің жемісі, көркем ойының көрінісі саналатын зергерлік бұйымдарға бүгінде сұраныс жақсы. Ақтөбелік шебердің туындыларына дүниежүзілік өнер фестивалінде араб шейхі қызығушылық танытқаны және бар. Ол Болат Атыраубаевтан шолпы, құдағай жүзіп, бес білезік пен бірнеше сақиналарды мұражай үшін сатып алған. Шебердің қолы ортақ, талғампаздық пен тазалыққа тәрбиелейтін, ұрпақтан ұрпаққа мирас болып келе жатқан көненің көзі, зергерлік өнер елімізде жаңа шақырынан осылайша дамып отыр. Нұргүл Қонақбаева, Александр Степаненко, Айбек Даутов, Ақтөбеден.